Барлықтарыңа салам, достар! Сендермен бірге бұл мен, Джонни. Бүгінгі видеода мен Уфа серверіне жаңадан YouTube бастайын дедім. Міне, достар, міне, осы серверде ойнаймын. Менімен бірге ойнағыларыңыз келсе, Уфа серверіне келіңіздер. Осы жерде мен семья аштым кеше. Кеше ғана маған достарым көмектесті. Мына Рой, міне, менің артымда тұрған, сосын Абай деген сол достарым көмектесті. Солардың арқасында аштым мен, достар. Міне, семья ішіне кішігірім обзор көрсетіп жіберейін. Енді келесі видеоларда кәдімгі мәшинелерді обзорға көрсететін боламын. Міне, семьяның ішінде 31 адам. Енді кеше ғана ашылдық, нормально деп ойлаймын. Осындай төрт көлік бар, міне, бар осы. Енді алдағы уақыттарда дамыта жатармыз. Осы семьяға келіңіздер. Міне, маған досым айтып жатыр, норм скин алсайшы деп. Енді бір сен аштың ғой деп, сондықтан айтып жатқан шығар. Енді, достар, енді осы серверге келіңіздер. Видео да аяғына келіп қалды, достар. Видео ұнаса, лайк басып, подписаться етіңіздер. Енді мен жаңа ютубер болдым. Жарайды, достар, давайте.